Құрметті жерлестер, сіздерді Қазақстан халқының тілдері күні мерекесімен құттықтаймыз. Тіл мерекесінің 5 қыркүйек болып белгіленуінде өзіндік себебі бар. Бұл күн ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің қуаттысы тіл деп ұлағатты сөз қалдырған. Қазақ халқының тағдыры, тілі үшін күрескен алаш арысы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Қазақ әліпбиінің негізін салған ғалымның туған күнімен тіл мерекесі де келіп жетті. Туған тілім тірегімнің айғағы, тілім барда айтылар сыр ойдағы. Өлсе тілім, мен де бірге өлемін, өссе тілім, мен де бірге өсемін. Добрый день, уважаемые односельчане! Все мы родились и живем в одной прекрасной стране и говорим на разных языках. И все потому, что Казахстан – многонациональное государство. Мы рады приветствовать вас на празднике, посвященный Дню языков народа Казахстана. Мой Казахстан – богатая земля, щедра ты недрами, озерами, хлебами. Но именно богата та страна, что славится своими сыновьями. Пусть говорим на разных языках поем мы песни, но славим в них тебя, мой Казахстан, объединившись все народы вместе. Раньше этот праздник отмечался 22 сентября. Согласно изменениям нормативной базы, в 2017 году казахстанцы стали отмечать этот праздник 5 сентября. Новая дата была выбрана не случайно. В этот день, в 1872 году, родился великий просветитель и ученый Ахмет Байтұрсынов, который занимался казахской лингвистикой и литературоведением. Им были разработаны основы казахского языкознания, научная терминология для грамматики. День языков народа Казахстана был объявлен указом первого президента Республики Казахстан от 20 января 1998 года и стал общим праздником всех казахстанцев. Біздің елімізде 130-дан астам ұлт пен ұлыстың өкілдері тұрады. Әр тілдің өз тарихы, тағдыры басқа, тілдердің тағдырымен байланысты. Тіл арқылы адамдар бір-бірін тауып, халықтың рухани мәдениетін, әдет-ғұрпын, ырым-тыйымдарын түсінуге үйренеді. Единство языков, культур – это мощь суверенной республики, монолит, на который можно строить будущее. Каждый гражданин Республики Казахстан имеет право на пользование родным языком, на свободный выбор языка общения, на воспитание, обучение и творчество. Құрметті жерлестер, сіздерді тілдер мерекесімен құттықтай отырып, бақыт, өркендеу және біздің отанымыз Қазақстан Республикасының игілігі жолындағы игі істерде сәттілік тілейміз. Представляем вашему вниманию концерт, посвященный Дню языков народа Казахстана. Өмірдің қаққан есігін арман туған жер, үкіліп таққан есімімді алған туған жер, шырылдап жатқан бесігім қалған туған жер. Балғын денем балқыған, жат көңілім шалқыған туған жер. Анашымның ақ сүт ау, топырағынан аңқыған туған жер. Ойын қуып аунаған, жүрегімді баураған туған жер. Кең даласау әкемнің құшағынан аумаған туған жер, туған жер. Асқар далада малында баққан туған жер, ақ жүрек әжем барын жаратқан туған жер. Келер деп ботам дабылдап жатқан туған жер.
құшағынан қалмаған туған жер, туған жер. Когда-то россияне, Ванюши, Тани, Мани, танцуя на гуляне, открыли новый стиль, чтобы летые сапожки под русские гармошки, под бересту и ложки прославили кадриль. Теперь почти забытая, гитарами забитая, но все же непокорная, жива кадриль задорная. Таридари-дарам там, таридари-дарам там, таридари-дарам там, таридари-да.
Ошого биленечке тал кебек бүгүллесең, таллар кебек бүгүллесең, ким үчүн үзүлесең? Яли эрким курап курап, кура көзүмө кире, курасаң көзүмө гине, булам өзүңө кире. Яли эрким курап курап, кура көзүмө кире, курасаң көзүмө гине, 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 булам өзүңө кире. Таң атканда талгын жылден тебирене жүрек кайын, ак бегерим сенин үчүн өз эле өзөк кайын. Эле, эле, эле эрким курап курап, кура көзүмө кире, курасаң көзүмө гине, булам өзүңө кире. Эле эрким курап курап, кура көзүмө кире, курасаң көзүмө гине, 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 булам өзүңө кире, курасаң көзүмө гине, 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 булам өзүңө кире, булам өзүңө кире. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando Y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, Tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. quizás, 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 quizás.
назарларыңызға ұсынған мемлекеттік тіл менің тілім атты мерекелік концерт өз мәресіне жетті. Аспанымыз ашық, заманымыз тыныш, тіліміздің мәртебесі биік болсын ағайын. Келесі кездескенше күн нұрлы болсын. Еще раз с праздником вас, уважаемые зрители. До новых встреч!